Ассалаумағалейкум, барша қазақ елі! Сендермен мен, Әбеке, Dream League Soccer. Қалайсыңдар? В общем, жақында бір дерзкий видео салатын боламын. Ол видео шыққанға шейін, оған дейін алдыңғы видеоны көріп кетіңіздер. Ол видео, в общем, короче, ол видеода біз Бразилия құрамасында карьера бастаған болатынбыз. Енді сол видео мен осы видеоға бір зор актив көрсетіп тастаңыздар. В общем, короче, бүгінгі видеода Сергио Агуэро мен, в общем, ойыншылар көп, солар бүгін көрсететін боламын. Ол ойыншыларды осы видеода тақамаймыз, бір келесі видеоларда тақайтын боламыз. Енді міне, Сергио Агуэро, Федерико Кьеза, Кристенсен Эриксон, Кристиан Эриксон. В общем, осы үш ойыншы. В общем, Эриксон қазір мына аккаунтта 79 уровень. Енді сатуға қимай тұрмын уровень түсіп кеткеннен кейін. Енді Федерико Кьезаның карточкасы көк болып кеткеннен кейін, оны да тақайтын боламыз. Енді Сергио Агуэроны да тақаймыз. В общем, осы үш ойыншыны алдағы видеоларда тақайтын боламыз. Енді осы үш ойыншы ол ойыншы болып тұр. Дәл қазір Сергио Агуэросы бар аккаунт екінің бірінде жоқ дәл қазір. Сондықтан осы Сергио Агуэро, Федерико Кьеза, Кристиан Эриксон тақайтын боламыз. В общем, енді бұл ойыншыларды тақау үшін бізге кемі бір 30 шақты тренер жинау керек. Енді оны жинамас бұрын біз қақпашы сатып алатын боламыз. Енді кемі бір 10 қақпашы, қателеспесем, қажет болады бізге үш ойыншыны көтеру үшін. 10 қақпашы составқа жинап, мына шеттегі керек емес ойыншыларды сатып, кейін тренер алып, осы Сергио Агуэроларды тақайтын боламыз. Енді бір осы видеоға бір активті көтеріп тастайық. Енді мына шетте тренерлардан бір жеті сегізі бар. Енді оның 30-ға дейін жинау үшін бір аптада кетіп қалатын айдан анық. Сондықтан да осы видеоға бір актив көтеріп тастайық, көрсетіп тастайық. Сондықтан видео өз мәресіне жетті. Ендеше, келесі видеоға дейін кездескенше, аман сау болыңыздар.